Сәлем достар! Бүгін біз ең жұмсақ және өте тез дайындалатын шоколадный пирог жасайтын боламыз. Ең алдымен сүтімізді жылытып аламыз. Оған қант пен какао қосып араластырамыз. Сөйтіп оны жеке шетке қойып қоямыз. Енді 3 жұмыртқаға қант саламыз. Сөйтіп қантымыз ерігенше жақсылап оны араластырып аламыз. Енді бұған 150 мл сұйық май құямыз. Жақсылап араластырамыз. Міне біздің тестомыз дайын болды. Енді осыған жаңа дайын болған какао мен сүтімізді салып, жақсылап араластырамыз. Енді бұған ұн салып, ұнымызды жақсы біркелкі қылып араластырып аламыз. Енді қопсытқыш саламыз. Бұл пирогты кез келген уақытта дайындасақ болады. Енді жаңағы дайын болған тестамызға үгітілген жер жаңғағын саламын. Жақсылап біркелкі қылып араластырып аламын оны. Енді мен формасы 26 сантиметр формаға жаңағы тестамды құямын. Алдын ала қызып тұрған пешке 180 градуста 30-40 минутта пісіреміз. Енді біз шоколадный глазурьді дайындайтын боламыз. Оған шоколадты саламыз және сары майды салып, ақырын отта ертіп аламыз. Отымызды ақырын қойып жасауымыз керек, себебі күйіп кетуі мүмкін асты. Міне біздің пирог дайын. Енді осыған жаңағы шоколадный глазурьді құямыз. Сөйтіп оны бетіне біркелкі қылып жағып шығамыз. Осының үстіне жаңағы үгітілген жаңақты бетіне сеуіп шығамыз. Дәмі өте керемет, достар. Жасап көрсеңіздер болады. Өте жұмсақ, өте дәмді және өте тез дайындалады. Міне, достар, біздің пирогымыз дайын болды. Өте тез дайын болатын пирог. Өте жұмсақ. Қазір дәмін көрейік. Өте дәмді. Өте жұмсақ. Сондай мамықтай, мақтадай десек болады. Жасап көрсеңіздер өкінбейсіздер. Достар, менің каналыма жазылып, лайк басып қойыңыздар.